Ал Петропавлда құдық суына сараптама жасалды. Зертханалық тексеріс нәтижелері бойынша жанған сұйықтықтың мұнай өнімі екені анықталды. Бірақ әзірге оның нақты қандай зат екені белгісіз. Естеріңізге салай, қала маңындағы саяжайларда жер астынан шыққан су кәдімгідей жанып, тұрғындардың үрейін туғызған болатын. Соған байланысты экология департаменті қызметкерлері үш сынама алып, істі құзырлы органдарға жіберді. Көрсеткіштер бізде осы мұнай өнімдері бар екенін дәлелдеп тұр. Сонымен қатар санитарлық қорғау тарапынан өздері сынама алынды. Олар қазір жұмыста. Одан кейін осы біз нәтижелерін бірге алмастырып, және де осы біздің ластауыш көзін тапқаннан кейін тиісті шаралар қолданылады.